арпа, тағы да не сүк қосады, тағы да күріш, иногда кебілер қосатын шығар енді. Толықтай білмеймін енді. Негізі қазақтың ұлттық несі ғой, салты. Жаңа жыл біздің. Оған бидай, күріш, сосын су, кейде нан да қосып жатады оған. Ырымдап. Негізі жеті түрлі нәрсе қосады оған. Қасиетті сан сол жеті түрлі. Басқа нақты білмедім оны, нақты қандай қосатынын. Тұз салады. Етті қайнатамыз. Соның сорпасына перловка саламыз. Тұз саламыз. Айран қосамыз. В общем, жеті нәрсе кіру керек қой ішіне. Күріш, бидай, тұз, қамыр, дәне, су. Енді жүгері қосады. Қатық қосады. Ана ірімшік. Бидай. Жеті түрлі тағам қосады ғой оған. Арпа, ет, кішкене ғана, айран, май, тағы не? Су. Су. Тұз. Тұз. Құрт. Құрт қосылмай ма? Наурыз көжеге. Қамыры болады, күріш, бидай, сосын ақ түсті заттар, ол айран, сүт, құрт, сосын тұз, болды. Жетуден аз кетті. Жақ, өзің дайында көрдің сонда? Иә, бірақ бізде басқаша дайындалады. Біз, мен негізі папам оңтүстіктен болғандықтан, бізде ондай не қосады, өрік, мейіс ондай қосады. Негізі бірақ құрамы бірдей.